Жақыннан бірер ақпар, Йеменде үкімет әскері мен оппозициялық хути бүлікшілерінің арасындағы қақтығыстан 23 адам қаза тапты. Жанжал елдің оңтүстігіндегі Лағыш провинциясында болған. Құрбандардың 15-і хути жасағы да, қалғаны билік әскердің сарбаздары. 10 адам жараланған. Айта кетейік, Йеменде 10 жылдан бері азаматтық соғыс болып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының болуымен бірнеше рет келіссөздер өткен, бірақ барлығы сәтсіз аяқталды. Рамазан айындағы ораза кезінде ғана оқ атпау туралы келісім жасалған.